Қызылай қоғамы облыстық филиалы ұзақ жылдардан бері тұрақты жұмыс атқарып келеді. Филиал басшысы Нұрлан Өдербай мекеме тек бүгін ғана емес, жылдың әр күнінде гуманитарлық көмек атқаратын алға тартты. Өйткені бұл қоғамның көздегені де сол. Қиын жағдайда қалғандарға қол ұшын беріп, дер кезінде әрекет ету. Жаһандық пандемия кезінде филиалдың жұмысы екі есеге артқан. Өткен 4 айдан бері облыстық Қызылай қоғамы Германия, Финляндия, Ресей, Қытай мен Америка, Біріккен Араб әмірлігінен жеткізілген гуманитарлық көмектерді мұқтаждарға үлестірген. Бұл көмекті біз жылдың басынан баса беріп атырмыз. Ал енді 13 наурыздан баста өздеріңіз білесіздер, ковид деген пайда болды. Соған байланысты біз бүкіл жұмысымызды волонтерлармен бірге солай қарай аудардық. Жұмыс әрине оңай емес, себебі көмек көрсеткен кезде оған қаражат керек. Қаражатты қазір біздерге мынау Германияның Қызыл Крест көмектесіп жатыр, Россияның Қызыл Крест көмектесіп жатыр, Финляндияның Қызыл Крест көмектесіп жатыр. Сосын онан бөтен өзіміздің жинаған мына төтенше жағдайларға жинаған кішкентай қорымыз бар. Филиал құрамында қазір 95 ерікті жұмыс істейді. Еріктілер төтенше жағдай, іздеу, көмек тарату, медициналық спорт салаларында қызмет көрсетеді. Сондай-ақ мекеме құрамында тұрақты түрде келіп жүруге уақыт тапшы болса, бір ретті көмек көрсетуіңізге болады. 1000 адамға көмек береміз деп келді, оның бәріміз тараттық, сіздер көрсеттіңіздер. Оның ішіндегі бар заты ең бірінші мынау тамақ күнделікті берілетін. Сосын мынау қол жуатын сабын, басқа төсек орындар, онан бөтен мынау бетперде дейді, маска, сосын жаңағы қолға киетін перчатка, осыларды тараттық. Қазіргі уақытта Германиядан жеткен гуманитарлық көмекті тарату мерзімі аяқталған. Қыркүйектің басында осы елден жеткен 10 000 дана жақпа майлар жуынуға арналған сұйықтықтар қала мен аудан ауруханаларында еңбек етіп жүрген дәрігерлерге таратылып берілмек. Бұдан бөлек қоғам құрамындағы еріктілердің көмегімен әлеуметтік маңызы бар нысандарда, саябақтар мен аялдамаларда бетперделер мен медициналық қолғаптар жұртшылыққа үлестіріледі. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников, Тәулік.